Бүгін біз интернеттегі ең үздік Ганка дашбордын қараймыз. Оны Ганка Labs командасы жасап, Ганка Gig сайтында орналастырған. Қазір біз өзіміздің білім базамыздамыз. Әзірге ол тек орыс тілінде қолжетімді, жақында басқа тілдерге де аударамыз. Мұнда осы дашборд туралы мақала бар. Осы мақалаға сілтемені сипаттамадан таба аласыз. Енді дашбордтың өзіне өтейік. Қарап көрейік. Мұнда не қызықты бар екен? Шынын айтқанда, мұнда бәрі қызықты. Алдымен жалпы ақпарат берейін, содан кейін жекелеген нәрселерге көшеміз. Сонымен мұнда не көріп тұрмыз? Жоғарғы жол бұл баға, меніңше, ол Hex биржасынан алынған. Мынау Telegramдағы қолдау жазуға болады. Ол жерде тұтас бір қауымдастық қалыптасқан. Егер сізде ескертулер, ұсыныстар, тілектер болса, еркін жазыңыз, жігіттер өте жылдам жауап береді. Мына жерде олар ең ықтимал осыны алады. Бұл аса ақпараттық нәрсе емес. Бұл олар деректерді қайдан алатыны туралы ақпарат. Бірақ олар тек осы жерден ғана алмайды. Сондықтан мұны көрсетпесе де болады. Эпоха нөмірі осы эпоханың аяқталуына дейінгі уақыт. Бұл қараңғы режимге ауысу мүмкіндігі. Мұнда әртүрлі тілдер бар. Міне орыс және қытай тілі. Қазір ағылшын тілінде қараймыз. Міне, бұл API, яғни осыған деректерге API арқылы қол жеткізуге болады. Мына жерге өтесіз, тіркелесіз және алуға болады. Одан бөлек олар тест үшін API-ды тегін әрі жеткілікті көп мөлшерде алуға мүмкіндік береді. Жақсы, түсінікті. Онда әрі қарай жалғастырайық. Сонымен ретімен қарайық. Network Overview-ге өтеміз. Яғни, мұнда желіде не болып жатқандығы туралы негізгі ақпарат берілген. Солай ғой. Бұл өте қызықты көрсеткіш. Яғни ол әрбір желі қатысушысының салмағының бірлігіне қанша сыйақы тиесілі екенін көрсетеді. Яғни, майнерлерде жабдық бар. Сол жабдықтың салмағы бар. Әрбір салмақ бірлігіне олар осынша алады. 0,353,646 гинг. Мұнда да қызықты нәрсе бар. Мұны түсінуіміз маңызды. Мына жерге қараңыз, weight, салмақ. Олай болмайды. Бұл өткен дәуірдегі жалпы салмақ 198. Қазір 199, ал онда 198. Сосын дәуірлік сыйақылар, awards. Бұл барлығы қанша сыйақы берілгені. Дәл осы дәуірде сыйақы саны үнемі азайып отырады. Дәл есімде жоқ, бірақ күніне шамамен 300 сыйақыға азаяды, сондай бір сома. Яғни, қандайда бір 0, қандайда бір пайызға. Яғни, белгілі бір уақыт өткен соң 2 жылдай хаулинг болады. Сосын тағы хаулинг осылай жалғаса береді. Яғни, биткоиндағыдай күрт емес, күн сайын біртіндеп азаяды. Мұнда pay-to-miner сыйақыларының азаюы жүріп жатыр. Осы процедурада 261-ден 294-ке дейін. Неге аз? Өйткені кейбір майнерлер дәуірге кіріп, бірақ шықпағандықтан бір бөлігі community poolға өтті. Жарайды, бұл басқа тақырып. Community pool қалай қалыптасатыны туралы бізде мақала бар, расында басқа ресурста, бірақ бұл өте қызықты ақпарат және осы арқылы майнерлерге майнингтің қаншалықты тиімді екенін көруге болады. Міне, осында біз бұл құнның 4,9-ға өскенін көріп отырмыз. Неге өсті? Иә, total weight 4-ға төмендеп, майнерлер тиімділігі артты. Total weight тілді ауыстырсаңыз, ол өз тіліңізде шығады. Бұл маңызды көрсеткіш. Мұнда негізгі деректер жиналған. Оның өзгергенін көріп тұрмыз. Мұнда 4-ге, мұнда 4, 7-ге азайса, ал мұнда 21-ге өсті. Яғни, бұл өте керемет, түсінікті ақпарат. Бұл да супер. Жігіттер ұзақ уақыт жұмыс істеді, және мен бұл процеске қатысқаныма қуаныштымын. Бұл GPU 100 орташа салмағын білдіреді. Яғни, бұл бүкіл индустрияда, әсіресе ави саласында жалпы салмақты қандайда бір абстрактілі бірліктермен емес, мысалы 798,000 бірдеңемен емес, өлшеу қабылданған. Өлшеуді H100-мен жүргізуді шешті. Яғни Nvidia H100 деген видеокарталар бар. Олар ең танымал және жалпы түсінікті. Олардың өнімділігі де айқын. Сондықтан осы карталармен өлшейді. Ал енді мұнда жігіттер не істеді?
Birinchidan, ular qanday kartalar bor, o'sha kartalardan qanchasi jipi ekanini qaradi. So'dan keyin qalay esepdeganini ko'rsatuv uchun jipi betni o'taylik. Iya, solay шыға. Міне қараңызшы, Nvidia 100 2683 карта. Бұл 58,5%. Содан кейін олар осында қарады. Міне, сіз Nvidia 100 253,1-ді көріп тұрсыз. Бұл біз қазір қарап отырған орташа салмақ график. Медиана дегеніміз не? Бұл дегеніміз, мысалы, осы 100 модельдерінің барлық тізімі алынады. Осы 100 моделінің барлық салмақтары, содан кейін ең ортасындағы мән алынады, яғни ортадағы көрсеткіш. Мысалы, ол жерде 100, 200, 300, 400 және 500 деп кете береді. Сәйкесінше, ортадағы мән 300. Мен оны жай ғана мысал ретінде айттым. Шын мәнінде айырмашылықтар әлдеқайда аз, бірақ бұл жеткілікті дәл мән. Мұндай үлкен 2500-дік іріктемеде бұл өте дәл көрсеткіш. Міне осы жерде оның қалай өзгергенін көруге болады. Көріп тұрсыздар, ол өткен дәуірінен салыстырғанда 0,7%-ға өзгерді. Яғни бұл өте дәл анықталады. Міне дәл осы жерде, егер біз қайтадан overview-ге оралсақ, бұл жерде көрсетілген медиандық мән. Және менің ойымша, дәл осы көрсеткіш барлық инвесторларға жариялануы керек, яғни 3100 пі. Дәл осы көрсеткіш бойынша біз OpenAI-ды қуып жетуге тырысуымыз керек. Олардың шамамен 1 миллион осындай IPO бар. Ал бізде әзірге 3000 ғана. Бірақ бәрі қол жетімді. Мен бір кезде есептеп көргенмін, егер біз күніне 5% өсетін болсақ, онда осы көрсеткішке 81 күнде жетеміз. Әрине, ол 81 күн емес, мүмкін одан да көп бола, бірақ дұрыс математикамен, дұрыс өсу моделімен бұл көрсеткішке жетуге болады. Сонымен жалғастырамыз. Яғни, бұл өте керемет нәрсе, оны бақылап отыру керек. Оған қарап отыру өте қызық. Қатысушылар, яғни бұл қуат көздерін жалға беретін адамдар. Яғни желіге қуат көздерін жалға беретіндер, майнерлер немесе оларды басқаша айтқанда хостерлер деп атайды. Міне бұл арнайы қатысушылардың саны. Яғни бұл бірегей мекен-жайлары, бірегей әмияндары бар адамдар. Бұдан әрі біз осы тармақтардың көбіне, тіпті одан басқасының бәріне тоқталамыз. Жеке беттер бар, оларға да қайта ораламыз. Сонымен inference. Қазір inference бойынша кейбір баптауларға қатысты сұрақтар бар. Сондықтан бұл кесте аса репрезентативті емес, бірақ болашақ үшін өте жақсы жасалған. Сонымен төменде не бар екен? Тап типі бұл енді ұсақтау бөліністерде көрсетілген. Countries, яғни қай елдерде орналасқан, бірақ бұл тек ноттар. Сонымен AI. Models, яғни қандай модельдер қолданылады, бірақ мұнда тек бір ғана модель бар, неге олар мұнда көбірек көрсетілген. Оны бір құдай ғана біледі. Деректер орталығы. Бұл да қызықты, әсіресе майнинг жасағысы келетіндер үшін. Егер біз мұны ашсақ, мұнда адамдар жабдықты қайдан сатып алатынын көруге болады. Бір ғана нәрсені түсіну керек. Бұл монода емес, бұл network нода. Яғни кейде монода, яғни ең қымбат жабдық, мысалы H100, H200, басқа карталар бір жерде алынады да, серверлер басқа жерден тапсырыспен алынады. Мысалы, херцлерде, оларда тіпті осындай сәйкес БП-лар жоқ сияқты, бірақ соған қарамастан, олар желінің 3-4% алып отыр. Ал Core-да тиісінше бұл жабдықтың көп мөлшері бар. Сондай-ақ Hostk ресейлік ұйым, бірақ олардың өкілдігі тек Ресейде ғана емес, меніңше оларда да діл жоқ. Яғни бұл шамасы арнайы network ноуд үшін жалға алынатын серверлер сияқты. Жақсы, енді түсінетіндер үшін сіздерге қарап көру қызық болар. Бұл token transfer value жарысы. Өкінішке қарай, бұл не екенін білмеймін. Мүмкін, егер білсеңіздер, пікірге жазыңыздар. Сонымен countries бұл қызық нәрсе екен. Ал мұнда мүмкін немесе мүмкін емес. Қарап шығуға болатын жерде карта болды. Бірақ мұны басқа есепте көретін шығармыз. Ең бастысы Ұлыбритания, Канада, Америка Құрама Штаттары, Финляндия, Германия, Ресей 18, Қытай 10.
Франция он иә, содан кейін бұл статистикалық қателік шегінде. Жарайды, әлі қарай жүрейік. Біз мұны көрдік. Сонымен бұл шолу болды. Қорытынды картасы. Қарап көрейік. Енді бұл қызық нәрсе. Балалар түсіндіңдер ме? Олар мұны екінші орынға қойды. Бірақ шамасы, оларға бұл анимация қатты ұнайтын сияқты. Иә, бұл елдер, бұл теңіз және қорытынды осылай жасалады. Ең маңызды валидатор түйіндері бәлкім Норвегияның бір жерінде орналасқан. Бұл не? Бұл қай жерде? Бір түйін. Иә, бұл негізгі түйін. Екінші түйін. Иә, бұл керемет. Иә, жарайды. Сен көңіл көтере аласың. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Желі. Кейбір қасиеттері. Иә. Тарату. Қатысушы. 118 графикалық процессор. Бұл GPU-лардың жалпы саны. Карта. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Міне болды. Бұл менің ең жиі қолданатын кестем шығар. Бұл сүзгілер мұнда өте ыңғайлы. Егер мен белгілі бір модель үшін нақты бір нәрсені қарастыруым керек болса, солай болады. Барлығын таңдап, барлығын алып тастап, содан кейін бір үлгіні таңдап, оның орташа салмақ мәнін көре аласыз. Мұнда сіз екі модельді таба аласыз, бірақ мұнда олар қандайда бір жолмен қолжетімді емес. Бұл модельдер бұрын болған емес. Сонымен енді мұна нәрсе қызық, бәрін таңдайық. Мұнда мені қызықтыратыны нақты қанша модель, дәлірек айтқанда қай GPU-лар өткен дәуірмен салыстырғанда таңдалғаны, яғни GPU санының қалай өзгергені. Міне мұнда біз не көреміз? 100-ге 18% қосылды. Сәл азайған, RTX 6050%-ға өсті, ал 140 гигабайт бұл түсініксіз. Мұнда бір болжам бар. Бұл аздап читингпен байланысты болуы мүмкін. Өйткені бұл модельдер қазір іс жүзінде гінг әкелмейді. Яғни ол жерде тек ұсақ түйек қана бар. Соған қарамастан бәрібір. Мұна кестеге қарап, біраз нәрсе айтуға болады. Бұл физикалық саны, яғни жалпы GPU саны есептелген. Бұл ең қызық кесте. Мен оны тіпті жоғарыға шығарған болар едім. Бірақ бәрібір аса маңызды емес. Бұл жалпы GPU саны әрі түстер бойынша әдемі бөлінген. Көрініп тұр, мұнда 100 саны бәрінен көп. Сосын H200 екінші орында 11% көрсеткішімен 4090-47 гигабайт. Иә, неге екені белгісіз, бұлар да әзірге жеткілікті. Дегенмен олар онша көп пайда әкеле қоймайды. Break time 0.5, 6095 гигабайт. Break time 0.5, енді бұлай мұқият қарап көруге болады. Break time 0.5, әрі қарай community funds, бұл өте қызықты нәрсе. Break time 0.5, біз жаңа ғана болған бетте. Break time 0.5, қайда екенін көрейік. Осы ақпарат болған еді. Міне осында біз көрдік. Шынайы community pool 32540. Дәл осы комьюнити пулында қазір қандай қаражат бар екені туралы ақпарат. Үміттенемін, бұл ақпарат жаңартылып тұрады. Мен мұнда тағы да уақыт бойынша дашбордты көргім келеді. Ол әр дәуірде комьюнити пулына қанша қаражат келіп, қанша қаражат шығып жатқанын көрсетсе екен. Және осы жерде комьюнити пулынан қаражат бөлінген әмияндыр көрсетілсе жақсы болар еді. Міне ең үлкен бөлу 20 миллион пул. Bitfury'ге бөлінген. Олар осы 20 миллион гнк-ны бірнеше миллион долларға сатып алды. Қазір бұл қаражаттар қандайда бір смарт контракттың адресінде сақтаулы тұр, және олар мұның бәрін Ethereum желісі арқылы ұйымдастыруға мүмкіндік туғанын күтіп отыр. Жалпы айтқанда дайындық жүріп жатыр. Дайындық жұмыстары жүргізілуде. Ал мұнда тағы 6651 әмиян бар, оларға да қаражат бөлінген. Яғни, комьюнити пулдағы қаражат бүкіл қауымдастықтың дауыс беруі негізінде бөлінеді.
міне дәл осы жерде сол қаражаттың қалай бөлінгені және қандай дауыс берулердің негізінде жүзеге асқаны көрсетілген. Мұнда өте қызықты қай әмияндарға қандай сомалар аударылғанын көруге болады. Әртүрлі дауыс берулердің нәтижесінде қандай қаражат аударылғанын көруге болады. Осы жерден өтіп, сол сәтте қандай дауыс беру болғанын қарап шығуға болады. Жақсы, әрі қарай жалғастырамыз. Айтпақшы, Енрипу сабақтары бойынша білім базасында мақала бар. Әзірге ол осы білім базасында емес, басқа жерде. Бірақ уақыт өте келе оны осында көшіреміз. Сондықтан сілтеме сипаттамада болады. Такен иелері, бұл бөлім менде жүктелмей қалды. Себебі ақпарат өте көп, әрі сұрыптауда бар. Яғни мұнда шын мәнінде менің гинк мәліметтері бойынша желідегі және балансы 0,1-ден асатын барлық әмияндардың тізімі көрсетілген. Сондықтан оны құрастыру соншалықты ұзақ уақыт алады және біз оны қазір көрмейтін шығармыз. Бірақ оны жүктеңіз, сонда біз басқа нәрсені ашуға тырысамыз. Қорытынды. Шын мәнінде гонка желісі не үшін құрылған? Яғни адамдар инкрес қызметін қолжетімді бағамен және өздеріне жақын шығынмен ірі корпорациялардың қосымша аса жоғары үстеме бағасынсыз пайдалана алуы үшін. Яғни міне токендердің саны айтпақшы, ал уақыт бойынша қайда? Бұл бәлкім олай емес шығар. Біз сірә соңғы дәуір туралы айтып отырмыз. Сонымен міне бұл осылай. Validated деген жерде сәл жетілмеген тұстары бар. Мұнда тағы қосымша токендер бар. Олар жай ғана валидациядан өтпеген. Жалпы сома әрине 69 000 болуы керек. Яғни мұнда тағы бір мән жетіспейді. Олар валидацияға жіберілмеген. Бірақ желіге жалпы сұраныстар саны 69 000 болды. Мен осы жалпы сұраныстар саны көрсетілген кестені көргім келеді. Бұл жалпы сан уақыт бойынша қалай өзгергенін білгім келеді. Уақыт өте келе жасанды интеллект сұранысы. Мұнда не жазылған? 0-ден жоғары, 0-ден төмен. Мұның мағынасын түсінбеймін. 0-ден жоғары, 0-ден төмен 17 000. Сонымен түсінуге тырысайық. 98 демек 99, қандай да бір себептермен 0 демек 98. Ал қазір 99 болғандықтан 198 бұл 15 000 дегенді білдіреді. Сүзгі 15 000. Иә, бұл расталған деп ойлаймын. Ал бұл не? 469, 464. Бұл жарамсыз деп танылғандар мен қабылданбағандардың қосындысы. Бәрі түсінікті, сондықтан бұл расталды, бұл расталмады, бірақ мені әрине осы көрсеткіш қызықтырар еді. Яғни барлығы қанша сұраныс болды, және олардың қаншалықты айырмашылығы бар. Айтпақшы, бұл validated қызықты ақпарат, бірақ ешқайда жіберілмеген көптеген сұраныстар бар, сондықтан маған бұл әлдеқайда ақпараттық болып көрінеді. Заттар. Өйткені ешқайда жіберілмегендері де сол жерде дұрыс сұраныстар болды. Біз дұрыс нұсқаларға қызығушылық танытамыз. Уақыт өте келе өту көрсеткіші. Яғни қанша пайыз өтеді? Міне осы сұраныстарға жақын 100% өтеді. Сәтсіздіктердің бөлінісі. 0-ден төмен және 0-ден жоғары. 0-ден жоғары 0,7, 0,4, 0,4, 0,4, 0,4, 0,4, 0,4 және тағы 12 рет 0,4. Иә, өте жақсы. Жалпы қызығушылық танытқандар болса, қарап көріңіздер. Ұсыныс пікірлеріңіз болса, осында жазыңыздар. Жігіттер тез арада қажет деп тапса түзетіп береді. 0,4. Сонымен әрі қарай жалғастырамыз. Келіңіздер, мына сайтқа, токен холдерсқа қайта оралайық. Өкінішке орай 0. Келіңіздер, тағы бір рет жамартып көрейік, мүмкін іске асады. Жалғастырамыз. Қатысушылар. Мұнда не бар екен? Бұл қатысушылар, яғни негізінен майнерлер осы. Холдерлер емес. Яғни желіге GPU ұсынатындар. Міне олардың тізімі осында, және олар жалпы салмағы бойынша көрсетілген. Яғни адамның GPU-сы неғұрлым көп болса, осы кестедегі рейтингте оның салмағы да соғұрлым жоғары болады. Міне көріп тұрсыздар, 5 бет бар. Осы дәуірдегі майнерлер саны.
Неліктен екені белгісіз. Break time 0,5. Мұнда ешқандай ақпарат көрсетілмеген. Иә. Мұнда көрсетілмеген, бірақ ол overview бөлімінде көрсетілген, немесе 5 бетті қарап, next, previous арқылы санап шығуға болады. Сонымен мұнда inference, салмақ, rewardтар, pass, last seen туралы ақпарат бар. Келіңіздер, майнерлердің біреуін қарайық. Иә, айтпақшы, мұнда көрсеткіші iPhone емес, бірақ бар. Мұнда жабдық туралы қызықты ақпарат бар. Әрине, мұнда көбірек ақпарат болғанын қалар едім, бірақ мүмкін жігіттер бұл жерді кейін толықтырар. Келіңіздер, майнерлердің біреуіне кіріп көрейік, не көретінімізді қарайық. Саны негізінде 121, яғни біз қараған бетте 121 қатысушы болады. О, аллилуйя, token holders ашылды. Міне, бұл біздің бетіміз, дәл осы. Мұнда қараңыздар, 105 миллион, 100 миллион генезис нәтижесінде қаражат аударылған әмияндар, егер дұрыс түсінсем. 34 миллион, 22 миллион, сосын 2 миллион. Сонымен әр әмиянды жеке қарап шығуға болады. Тіпті қандай транзакциялар жасалғанын да көруге болады. Келіңіздер, осы әмияндардың бірін таңдап көрейік. Блокчейнде ешқандай транзакция табылмады. Өйткені бұл бірінші транзакция блокчейн аясынан тыс, генезис нәтижесінде жасалған. Сірә, ал мұнда түрлі транзакциялар көп екен. Көруге, жүктеуге болады. Әрі қарайды қарап шығуға болады. Жақсы, осылай әр әмиянды жеке қарап шыға аласыздар. Сонымен қатар, сіз іздеуді әмияныңызға кіру, көшіру, қою және барлық транзакцияларды көру үшін пайдалана аласыз. Осы әмияда, егер сіз кенші болсаңыз, әр дәуір үшін сізге берілген сыйақыларды да көре аласыз. Сонымен жарайды, біз мұны көрдік. Қатысушылар. Енді қызық екен. Ең үздік 10 бөлісу. Жалпы жеткізілімнің 85%. Алғашқы 10 әмиян жалпы көлемнің 85%-ын ұстап отыр. Жеткізілім қызметі. Break time 0,5 енді. Бұл санды тексеріп алған дұрыс болар еді. Аккаунттардың өсуі, уақыт бойынша жалпы аккаунттар саны. Иә, осы кестені уақыт бойынша көру қызық болар еді. Қанша 1121 емес. Тағы да білгім келетіні, осы аккаунттардың қаншасында айталық бір гнкдан артық бар екен. Көру керек, яғни одан аздары мүлде есепке алынбасын. Яғни осыған әлі де кестемен, дашбордпен жұмыс істегім келеді. Жарайды, әрі қарай жалғастырамыз. Сонымен Network Overview'ді біз қарап шықтық. Міне, бұл бізде. Өкінішке қарай, бұл неге екені белгісіз, қол қоймаған. Көріп тұрсыздар, осындай ұсақ түйек жетілдірулер көп. Proposals бар сияқты, иә. Бізде не бар? Жоқ, біз бөлек қатысушыны қарастырып жатырмыз. Иә, біз жеке қатысушыны қарастырып жатырмыз. Міне көріп тұрғаныңыздай, оның белгілі бір кезең ішінде тапқан гмк сомасы. Мұнда тағы не көріп тұрмыз? Сонымен дәуір саны, жалпы салмақ, расталған салмақ, растау пайызы қандай, қорытынды саны, бұл тұжырым қалай өңделді, марапаттау ұпайлары. Міне 1,5 миллион тапқан. Марапаттау ұпайлары. Жақсы, әрі қарай жылжимыз. Дәуір бойынша қорытынды. Жақсы, валидаторлар бойынша бөлу. Марапаттау ұпайлары. Өкінішке қарай reward points деген не екенін білмеймін.
Reward point ne екенін білмеймін. Жақсы, әрі қарай жылжимыз. Ұсыныстар. Сондықтан қазір тез өтеміз. Яғни, мұнда community ұсынатын ұсыныс көрсетілген. Міне, бұл дауыс беру. Жасылмен белгіленсе, демек қолдап дауыс берген. Олар қызылға дауыс берген жоқ. Не олар қарсы, не форумға жиналмады. Әдетте, олар форум үшін жинаған жоқ. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Консенсус. Көру қиын. Жігіттер уәде берді. Жоқ, олар уәде берген жоқ. Жігіттер мәселені біледі, оны ауыстыруы мүмкін. Консенсус қалыпты жұмыс істейді. Денсаулық тарифі. Иә, мен бұл редакциялау тақтасы туралы ештеңе айта алмаймын. Мен оны пайдаланбаймын. Кесу. Майнерлер енді жақында ғана 180-ші дәуірден бастап сізге гипомен бірге кепілде ұсынуы керек. Егер қандайда бір бұзушылықтар болса, осы кепілдің бір бөлігі алынып тасталады. Дәл осы алулар осында белгіленген. Кімге қызық болса, майнер болсаңыз қарап көре аласыз. Кімнен, не үшін, қашан және қанша алынды. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Сонымен кесу болды. Біз мұнда бәрін бастан өткердік. Блокта қарапайым ретпен жүрейік. Әр секунд сайын 28, 29, 30, 18, 19 сандарында блоктар ретімен орналасқанын көресіз. Көріп отырғаныңыздай, блоктың орташа уақыты 6 секунд және 10 миллисекунд. Неліктен блок жасалмайды? Қазір бәлкім 519-ын қайта шығару керек шығар. Иә, бірақ ол мұнда жүктелмей тұр. Яғни 519-шы блок болды, және осынша блоктар қазірдің өзінде жасалған. Мүмкін жігіттер де түзетіп қалар, бірақ бастысы қай блоктың нөмірі бар екенін біле аласыз. Иә, және әрине 2 ай бұрын емес, 2 минут бұрын дәл уақытын, күнін білу жақсы болар еді. Әрі қарай айналдырсақ ше. Иә, сонымен қатар 4-еу. Әрине, мұны да қалдыра аламыз, бірақ нақты уақытты, нақты күнді және жылды білу жақсы болар еді. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Транзакциялар. Яғни, бұл желіде болған транзакциялар. Сонымен бұл не? Бұлар бәлкім жергілікті шығар. Яғни, жігіттер өз серверлеріне жазып алды. Және бұл бәлкім тікелей интернеттен алынған. Мүмкін. Барлығы түрді беру, тізбек аралық талап қорытынды. Қандай транзакциялар жүргізілгенін, қандай әмияндардан және қандай көлемде жүргізілгенін көру үшін осындай сүзгілерді тікелей қосуға болады. Жарайды, әрі қарай жүрейік. Құралдар. Яғни, біз дашбордтармен аяқтадық, енді жігіттер жасап шығарған құралдарға көшеміз. Faucet керемет нәрсе. Көбіне әсіресе жаңа бастаған майнерлерге дінг әмиянында ең аз дегенде қандайда бір тиым болу керек, бастапқы транзакцияны қол қою үшін. Осындай жағдайлар үшін және адамдар еркін тәжірибе жасай алу үшін жігіттер тамаша құрал жасап шығарды. Тіркелгеннен кейін, мысалы, сол mail поштасы арқылы, сіз 0,1 EMK-ні әр 24 сағат сайын қалай алуға болатынын көре аласыз. Сондықтан еркін тіркеліп алыңыздар. Енді әрі қарай өтеміз. Reward Calculator керемет нәрсе, бағаланбай жүрген шығар. Көп адам ол туралы білмейді, бірақ бұл өте жақсы құрал. Мұнда біз не көреміз? Қазір есептеу біраз уақыт алады, себебі ол салмақ бойынша өзекті деректерді алады. Салмақ бойынша. Әр карта үшін. Яғни, мұнда анықталған, міне көріп тұрсыздар. Max weight ең жоғары салмақ, ал мұнау медиандық мән, осыған назар аударамыз. Осы медиандық мән бойынша шамамен әр дәуір үшін қанша сияқы алғанымызды есептеуге болады. Бұл бұлай жасалады. Мысалы, 100-ді алайық, ең танымал, ең жақсы серверді алайық, ең танымал бұл 800. Иә, осындай 8
Енді біз өткен дәуірде 739 гінг алар едік. Себебі есептеу өте оңай. 261,19 бұл бір картаның салмағы. Оны 8 картаға көбейтеміз. Содан кейін мына коэффициентке reward per weight, яғни салмақ бірлігіне берілетін сыйақыға көбейтеміз. Біз оны басында Network Overview бөлімінде қараған едік. Дәл осы көрсеткіш. Болды сол. Яғни, бұл шамамен алынған мән болса да, бұл мән өте өзекті. Яғни, бұл шындыққа өте ұқсас. Біз айтып отырған көрсеткіш дәл осы. Оның бірінші бетте және бірінші басқару тақтасында, бірінші графиктің арқасында пайда болуы тегін емес. Сонымен олар бізге осылай деді: бақылау. Мұнда белгілі бір нодаларды бақылауға болады. Яғни тіркеліп, қандай да бір ноданы қосып, осы құрал арқылы оны қадағалай аласыз. Сонымен наутсара, бұл қызық нәрсе екен. Білмеймін, мұны біреу тексерді ме, жоқ па. Негізі, бұл құрал нодаларды ұзақ уақыт бойы өзіңіз баптамай-ақ іске қосуға мүмкіндік беруі керек. Көп көру керек.